Армысыздар, құрметті көрермендер, бұл білім жолы. Еларнаның әлеуметтік тақырыптағы жаңа жобасы. Басты мақсатымыз еліміздің ең үлкен капиталы, білім капиталын арттырудың жолдарын іздестіру. Ал бүгін көтерер тақырыбымыз инклюзивті білім беру жүйесіндегі проблемалар. Қордаланған мәселелерді талқыламастан бұрын қысқаша сюжетке назар аударсақ. Елімізде сал ауруына шалдыққан балалар жылдан жылға көбеюде, алайда республика бойынша тірек-қимыл жүйесі бұзылған балаларға медициналық, педагогикалық, әлеуметтік, психологиялық көмек барлық мектепте дерлік көрсетілмейді. Ал мамандар аталған көмектің баланың қалыптасу кезеңінде аса маңыздылығын айтады. Осында ерекше білімді қажет ететін оқушылар үйде отырып білім алғанынан көрі, мектепте білім алғаны өте тиімді, яғни бір қалыпты жүйеде арнай мамандар мен және біздің педагогтеріміз өте тәжірибелі, жақсы білім деңгейін көрсетеді. 8-ші сыныптағы Сабинаны анасы күн сайын осы мектепке әкеледі. Тумысынан сал ауруына шалдыққан бала үшін бұл жер білім алатын мекеме ғана емес, көңілін көтеріп өмір сүруге құлшынысын арттыратын рухани орталық іспетті. Мұнда биге қатысады. Сабақта я не скажу, что все отлично, нормально оқиды. Бірақ биге қатысады. Біздің апай постоянно анда қатыстыратын, да қатыстырады. Сол маған ұнайды. Сабинаға тоже ұнайды. Бірнеше грамоталар бар, алғыс хаттар бар. Мектептің бір ерекшелігі әр баланың ауру түріне қарай арнайы жаттығу жасататыны. Логопед, дефектолог, психолог мамандармен қатар оқу бағдарламасына бейімдейтін мұғалімдер арнайы тьюторларда жұмыс істейді. Сабинаның талабы зор, арманы асқақ. Өскенде биші болуды армандай. Дәрігер мен мұғалімнің айтқанын қалт жібермей тыңдап жаттығуларын айнаға тесіп орындайды. Мұндай мектептер болмаса, 46 мыңнан астам бала қоғамнан алыстап үйінде отырар еді. Өйткені өздігінен жүре алмайтын баланы ары-бері шығарып, үзбей білім алуын қамтамасыз етуге кез келген ата-ананың жағдайы көтере бермейтіні анық. Инклюзивті білім беру бағдарламасымен оқытатын мектептер бір емес, бірнеше әлеуметтік мәселені шешіп отыр. Қалай десек те, қамкөңіл бала қатардан қалмауға тиіс. Бұл мәселелердің барлығын шешу қиынға соғады және де мүмкін емес шар сағаттың ішінде, сондықтан да бірден келісіп алсақ. Қазір сәлден соң біздің әңгімемізге оқу ағарту вице-министрі келіп қосылады. Соған қояр сауалдарымызды тәптіштеп алсақ және де соның ішінен бір үшеуін таңдап алсақ. Тым құрғанда үшеуін шешіп алсақ, соның өзі нәтижелі болар еді. Осы балаңызды қатардағы мектепке бергенде қандай проблемаларға душар болдыңыздар және де қалай шештіңіздер оны? Саламатсыздар. Біздің баламыз Диас 2015 жылы мектепке баратын болып, мектеп іздестірдік. Өзіміздің үй маңайымыздағы мектептер қабылдамады десек те өтірік болмайды. Өйткені ол кезге, қазіргі кезімен салыстырғанда, ол кезде біздің жалпы бүкіл мектептер біздің осында ерекше балаларды қабылдамайтын. Қандай сылтау айтты сол кезде? Қандай себептер келтірді? Денсаулығыңыз жоқ деді. Бізде бұндай балаға біз дайын емес, біздің мұғалімдер дайын емес, біздің жүйеміз дайын емес дегендей себептер айтты. Сосын осы Астана қаласын қарастырып, іздестіріп, біз 65-ші мектепті таптық. 65-ші мектеп сол кезде ең бірінші болып бастаған мектептердің бірі тұған. Осындай балаларды қабылдап, осындай балаларға жағдай жасап, экспериментальный ретінде болды мекен, енді ол жағын білмедім. Сол мектепке барып, сол мектептің кеңесімен, директормен кездесіп, баламызды сол мектепке беретін болдық. Басқа мектептерге қарағанда сол мектеп біздің баламызды дәл сол жылдары қабылдап, білім беруге дайын болғандай болды. Дайын болғандай болды деп отырсыз. Демек, баланы оқытуда белгілі бір проблемалар туындады ғой. Проблема бара, енді мектепке бара жүре білдік, көрдік, кездестік десек болады проблемалармен. Мектеп әкімшілігі өз тарапынан өз істерін, жұмыстарын атқарып жатса да,
жалпы біздің өзіміздің жаңағы білім жүйесі бұндай балаларды қабылдау, оқытуға әлі дайын болмады сол кездер, 2015 жылдары. Ол мен салыстырғанда қазіргі уақытта әрине біздің уже методологияда, заң жүйесілерінде біраз өзгерістер болды. Жаңа айтып отқандай, заң жүйесінде осындай балалар уже өзінің барғысы келген, жаңа өзінің ауласындағы мектепке қабылдану міндетті түрде уже жазылып шықты. Қазір мектеп бәрі қабылдап жатыр енді, ал сол кезде біздің көрген проблемаларымыздың бірі осындай балаларды оқыту жайын методологиясы болмады. Жалпы бағдарламен бұл балаларды алып жүрді, кәдімгі сау балалардың ортасына қосты, онысына рахмет, бұл жақсы. Ал балалар қалай қабылдады сол кезде? Дайын болмады. Жалпы біздің басқа жаңағы сау балаларымыз бұндай балаларды қабылдауға дайын болмады. Біздің білетініміз Диас каратэмен шұғылданады, иә? Иә, қазір Диас 8 жылдай болып қалды, иә, пара каратэмен айналысады. Ең басында бастағанда, сол мектепке барғаннан кейін біз әрине өзіне лайықты ары қарай физикалық тұрғыдан өзін ары қарай дайындау үшін біз жаңағы дворец школьников дейді, мектептер сарайларына барып қарастырдық, жеке меншік секцияларға бардық баламызды, қандай үйірмеге беруге болады деп қосымшаға. Сол кезде біздің кездескен қиындығымыз денсаулығымызға байланысты, жаңағы спорт үйірмелеріне деген жол мүлдем жабық болды. Біздің енді ол кездегі... Ақшасына да? Ақшасына да. Дайын емес. Олар тәрбие жаңағы методология жағынан да, оны ол кісінің кәсіби жағында дайындық жоқ. Мен алғым келсе де, бұл баламен қалай жұмыс істеу екенін білмеймін деді. Сау баланың нормасы, бұл баланың нормасы әртүрлі болу керек қой деп, жаңағы өзіне жауапкершілік алмады. Сөйтіп жүріп, біз өзіміз бірнеше ата-ана қосылып, жеке бір тренерді тауып, ол тренер Жангер Алиханович деген реабилитационный центрде жұмыс істеп жүрді, осындай балалармен таныс болғандықтан көрейік жақсы деп ақырындап бастап, сол кісі пара каратэмен айналыстырып, қазір 8 жыл болды, жасыл пояс иегері, Москваға дейін барып келіп, бірінші орын алып келіп жүрген балалардың бірі қазір. Диас, каратэден басқа қандай тағы да үйірмелерге барып жүрсің? Бассейнға, футболға. Уақытың жетеді ғой? Жетеді. Қызығасың ғой соған? Қызығамын. Жетістіктер бар ғой? Бар. Болашақта кім болғың келеді? Өрт сөндіруші. Өрт сөндіруші? Ай, бәрекелді. Жақында ғана осы Қостанай облысында өрт болды. Білесің, иә? Естіген шығарсың. Көптеген адамдар кәдімгідей атсалысып сол өртті өшірді. Сондай өрт сөндіруші боласың ғой болашақта. Бәрекелді. Ал Диас, сен енді барып сабақтарыңа дайындала бер, біз ересектермен бұл әңгімені жалғастыра берейік, жарай ма? Ата-ана проблемасын айтып кетті. Осы орайда бірден мектеп директорынан сұрасам ба деп едім. Сіздерде осындай балдар бар ма? Біз Нұрсұлтан қаласында 87 мектеп лицейі, бізде қаланың шетінде Шалғайда орналасқан, бізде осы психологиялық әлеуметтік қолжетімді оқыту, инклюзивті оқыту кабинеттерін ашқан біз, КПИ дейді, кабинет поддержки инклюзии. Бұрын сол мектеп ашылған кезде 2019-да бір кабинет, осы биылғы көктемде біз мына балалар жылы болғандықтан бір кабинет тағы ашылды. Бастап кезде 6-7 бала болса, қазіргі таңда бізде үшінші уақытша тағы бір кабинет жұмыс істеп жатыр, 46 бала, оның төртеуі үйде оқытылады. Бұл енді жаңа ата-ананың мен жан дауысын естіп отырдым, бұл кісіге келсем, себебі бұған бұл қоғамда біз осы ерекше балаларға, мүмкінділігі шектеулі жандарға деген көзқарас
ой пікірлерді өзгертуіміз керек. Ол кісі айтып отырған іс-шаралар өтілетін шығар деді, ол барлық мектептерде өтіледі, әсіресе бұл орталық қалалардың бәрінде. Бірақ соны мысалы өз мектебінен тәжірибе ретінде айтып кететін болсам, сол балалармен ол бірігіп бөлек емес, бірігіп өткізілу керек. Іс-шара болсын, тәрбие болсын. Енді менің өзімде бұл жағынан тәжірибе 2020 жылы күзде басталды. Оғанға дейін біз жаңағы қабылдамайды, қабылдау деген мәселелер ол енді басшыға байланыс шығар. Менде ондай балалар, ерекше балалар кезінде қабылдадық. Бірден жаңағы Астанада оны шешу оңай, педагог ассистентті сұратып, қаржы мәселесін, кадр мәселесін шешуде ғана қиындықтар туады басшыларға. Ал жалпы қазіргі мемлекет алдында бұл міндетті түрде жаңа мектептердің бәрінде осындай қолжетімді қолдау кабинеттерін ашылу міндеттеліп отыр. Сол себепті бұл жерде бір жағы сіздікін ұсыныс ретінде алуға болады. Бір жағына бүкіл халық көріп отырғандықтан бұл біздің қоғамға да осы тәрбиелеуіміз керек. Оны қалай тәрбиелейміз? Бірінші кезекте біз мұғалімдермен жұмыс істейміз. Мұғалімдердің арасынан да мысалы кез келген мұғалім баланы келіп жатса, ерекше бала, алғыс келмей тұратын мұғалімдер болады. Оны жасырмаймыз, ауруын жасырған өледі дейді ғой. Ол мұғалімдермен жұмыс істеуіміз керек. Егер біздің басшыдан, әкімшіліктен тараған мейірімділік, жан жылуы ол мұғалімге сол қалыптасады, мұғалімді тәрбиелеп, ол баламен шошитын мұғалімдер болады. Мен сондықтан біз мұғалімдер дайын тұру керек. Биыл ол классқа ерекше бала келмегенмен, келесі жылы келеді ол балалар. Сондықтан мен ойлаймын, бұл жерде бірақ міндетіміз, біздің бірақ міндетіміз қай жай мұғалім ғана емес, қоғамда адами қасиетіміз, адамгершілігіміз, мейірімділігіміз бен жан жылуымен біз көзқарасымыз дұрыс болу керек. Сонда бар біздің жаңағы заңымызда, заңымызда жазылып жатқан мемлекет тарапынан көп деген ұшан теңіз жұмыстар істелініп жатыр. Соның бәрін қабылдауда ол адамның жеке қасиетіне кеп тіреледі. Бұл үлкен философия қозғай беретін болсақ. Сондықтан мен түсінем, бірақ қазір бізде өзіміздің президентіміз қол қойып 2021 жылы Қазақстан Республикасы заңнамасында ұмытпасам 56-шы жаңағы нөмірінде прямо от и до бастан аяғына дейін басшы міндетті қабылдауға қазір. Қабылданбаған, оқушыны қабылдамаған жағдайда білім беру ұйымының жаңағы басшысы жауапқа тартылады. Кемшілік деген мүлде болмау керек, бірдей болу керек. Әдемі сөздер айтып жатсыз, кемшілік болмау керек, кемсіту болмау керек деп, бәріне ортақ білім беру керек деп жатсыз. Бірақ дегенмен де осылай мүмкіндіктері шектеулі балаларға білім беру жүйесі қалай дегенмен де ерекше ғой. Осы төңіректе, Ильяс, өзіңе сұрақ қойсам ба деп едім, орталық үйлестірушісі ретінде. Осы мүмкіндігі шектеулі балаларға білім беруде қандай методикалық құралдар дайындап жатсыздар? Жалпы бар ма өзі? Иә, 2014 жылдан бастап Көкшетау қаласында нөмір 19 орта мектебінде Ақмола облысының білім басқармасының бұйрығына сәйкес біздің мектебіміз Ақмола облысында инклюзивті білім беруді дамыту жөніндегі ресурстық орталық мәртебесіне ие болды. Сол тараптан біздің мектепте барлық қолайлы жағдайлар жасалынды және бұл қолайлы жағдайлармен әрі қарай тәжірибелермен алмасу бізде облысымызда 55 трек білім беру ұйымы бар. Яғни бұл ұйымдарда тек қазіргі ғана жаңадан бастап, яғни қолайлы жағдайларды жасайды. Бұл мектептерге біз ресурстық орталық ретінде әдістемелік кеңес беру және оқытушылық көмек көрсетеміз. Бұл тұрғыда осы былтыр біздің мектеп, яғни ресурстық орталық облыс шеңберінде пандемия кезінде барлық балалар үйде оқыды ғой. Және ерекше балалар да үйде оқыды. Сол ерекше балалардың ата-аналарына үй жағдайында балаларды оқыту бойынша біз облыста үлкен сондай жоба, яғни ата-аналарды оқыту үй жағдайында. Осы ең үлкен жетістік деп ойлаймын. Жаңа Ильяс мақтауды аяқ мақтады, инклюзивтік білім беру жүйесін.
Ал проблемалар осы салада бар ма? Ата-ананың балаларды қалай қабылдады дегеніне қатысты айтқым келіп тұр. Мен өзім докторлық диссертациямның аясында мен дәл сол тақырыпты зерттегем. Жаңағы мүмкіншілігі шектеулі балалар қалыпты балаларға қаншалықты әлеуметтік тартымды. Бірге оқығысы келе ма, бірге ойнағысы келе ма. Сол кезде мына нәрсені айтқым келіп тұрды. Қалай бұл балалар басқа балаларға тартымды болады, оған не әсер етеді? Ең бірінші сыныптағы мұғалімнің ұстанымы әсер етеді. Екінші үйдегі ата-ананың ұстанымы әсер етеді. Өйткені балалардың ішінде сұраған кезде, сен осындай балалармен оқығың келе ма деген кезде, жоқ, мен оқығым келмейді. Неге? Өйткені маған анам айтты, сен ондай балаларға жолама деп айтты. Деген сияқты осындай ұстанымдардың тікелей әсер ететіндігі анықталған. Бұны мен не айтқым келіп тұр? Бұны мен, яғни жаңағы Жанат Тұрсынбекқызы ханымды айтып атыр, ата-аналармен жұмыс. Біз ең бірінші бұл жерде бұндай әртүрлі жаңағы балалар кез келген баланың білім алуға құқылы екендігін, және ол балалардың білім беру ортасына келген кезде, ол балалар біреу сабақтан болмаса, жаңағыдай спорттан, немесе шығармашылық тұрғыдан әртүрлі әр баланың өзінің жетістіктері болатындығын қоғамға жаңағы әртүрлі ашық сабақтар, ашық әртүрлі мектептер ұйымдастыру арқылы оны көрсетіп, біз жаңағы инклюзивті білім берудің философиясын дұрыс жеткізуіміз керек. Негізгі бұл туындап жатқан жаңағы көптеген проблемалардың барлығы біз инклюзивті білім берудің философиясын дұрыс түсінбегендігімізде. Қазіргі таңда білім беру заңында да инклюзивті білім беруге анықтама берілген кезде ол жерде былай жазылған: барлық балаларға білімнің қол жетімділігін қамтамасыз ету деген. Демек, біз не айтқымыз келіп тұр, жаңа сіздер айтып отырсыздар, бұл балаларға оқытуда қандай қиыншылықтар бар? Ең бірінші қиыншылық, біз ұлттық білім беру академиясы тарапынан былтыр үлкен зерттеу ұйымдастырылды. Сол кезде не анықталды? Ең бірінші қиыншылық, сыныпта отырған 25, мысалы 30 бала болса, сол 25-30 баланың әр қайсының ерекшеліктері әр түрлі екенін ескере отырып, түрлендірген жаңағы әмбебап технологияларды қолдана отырып, жаңағы сабақ беруде мұғалімдердің қиналатындығын анықталды. Ең үлкен проблема. Неліктен қиналады олар? Бәлкім олар сондай инклюзив аралас балаларға білім берудегі ерекшеліктерді ешкім қалай оқыту керек екенін үйретпеген шығар бәлкім? Әрине, бұл бойынша да өте көп жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бірақ енді біз нандай ғып қарайсақ, бұл инклюзивті білім беру деп біз бұны бөліп алып көрсеткеннен кейін біз бір жеке жүйе ретінде, бір жаңалық ретінде қарастырамыз. Ойтып қарастырудың қажеті жоқ, бұл бұрыннан бар нәрсе. Бұл білім беру процесінің бір ғана проблемасы, ішіндегі бір ғана ол қандай проблема? Бұл өз алдына жеке жүйе емес, бұл өз алдына бір отдельный бір жеке бағыт емес. Бұл не проблема? Проблема сыныпта отырған балалардың ерекшеліктері мен мүмкіндіктері әртүрлі болатынын ескеру керек педагог. Сол үшін сол ерекшеліктерді ескере тұрып, бұрындары да бізде мысалы өзімізде мысалы білім алған кездерде үлгерімі жақсы балалар болды, үлгерімі нашар балалар болды. Біреу айтқанды тез қабылдайды, біреуге қайталау керек, біреуге мысалы көру арқылы мәтінді оқыған кезде түсінбейді, оған мысалы көрнекілер қолдану керек деген сияқты. Осындай әртүрлі әдіс тәсілдерді қолдану ол мұғалімнің кәсіби құзыреттілігіне кіру керек. Хабардың басында айтқандай, студиямызға оқу ағарту вице-министр келеді, барлық мәселелерді шешіп үлгермейміз деп келістік. Сондықтан да басты бір үш мәселені таңдап алайықшы, соның алдына қоятын, және де шешімі сол министрлікке байланысты мәселелерді бір іріктеп алсақ. Бетпе-бет келген қиыншылық басшы ретінде бұл мына білім және ғылым министрлігінің 57-ші бұйрығы. Мұғалімдерді жұмысқа қабылдауда комиссия құрамын мен жаңа комиссия отырысында конкурспен қабылдау. Тест, жаңағы ұлттық тест тапсыру керек, квал тесті. Сол кезде менің ойым, енді басшы ретінде қиналдық, бізге жетіспей, Қазақстан бойынша жетіспей жатқан кадр бұл педагог, ассистент, дефектолог, логопед, конкурс қанша жерден жарияласақ та біз келгенде жоқ мысалы бізге. 46 балаға тездестіп, міне оқу жылы басталып тұр. Оған деген сол кадр мәселесін шешпесе, сол бұйрықты өзгертсе, жетіспей тұрған кадрларды жаңағы алып тастаса. Түсінікті. Конкурс. Сізден, Ильяс, ұсыныс қандай сұрақ қойғанда? Ерекше білім беру қажеттіліктері бар оқушыларды оқытатын педагогтердің кәсіби біліктілік арттыру курстарын жаппай барлық педагогтерге өткізсе. Өйткені қазір бүгін балалар болмаса ерекше, бұл мұғалімде ертең болады.
әрине. Сол үшін, әрине, алдын ала барлық педагогтерді осы инклюзивті білім беру бойынша және мемлекеттік тарапынан болса да, яғни ақысыз курстарды өткізу. Осы сауалдардың шеңберінен аспай қояйық. Осыларды шешіп алсақ та бір кәдімгідей жетістік деп есептеймін. Онда студиямызға оқу ағарту вице-министрі Ғани Бектайұлын шақырсақ. Қайырлы күн. Қош келдіңіз. Түрлетіңіз. Біз осы жердегі мамандармен, ата-аналармен бірге отырып, бірнеше сіздерге сауал қоюдың реті келіп отыр. Алдымен сізге рахмет айтқымыз келеді. Президенттің өзі айтқан естейтін үкімет ретінде студиямызға келіп, сауалдарға жауап беруге келіскеніңізге. Ол біріншіден, екіншіден жалпы билік пен халық арасында коммуникация құратын кез келді. Баяғы да туған. Сондықтан да осындай ортаға келіп, мәселелерді шешсек бе деп отырмыз. Сауалдарды біздің қонақтарымыз өздері қойсын, соған жауап күтеміз сізден. Жалпы мемлекеттің де бұл бағытта атқарылып жатқан жұмыстарын жақсы білесіздер. Расында бүгінгі күні мынау кадр тапшылығын емес, сол кәсіби кадрларды дайындауға да үлкен ден қойылып жатыр. Ол бағытта да кәді үлгідей мынау ұстаздарды дайындауда да арнайы модульдер бүкіл мұғалімдерді әзірлеуде де дайындауда да осы мынау инклюзивтік білім бағытындағы модульдық дайындықтарды қосылып отыр. Әрине, ең бастысы Жанат ханым жақсы білет, бұл мынау тестілеудің немесе мектепке келетін мұғалімдердің міндетті түрде белгілі бір байқаудан өтудің негізгі басты себебі бұл мектептегі білімнің сапасының арттыруына бірден бір жаңағы ықпал ету ғой. Өйткені біздің мектебімізге бүгінгі күні өте сапалы ұстаздардың келуі өте маңызды. Өйткені біз бүгінгі күні қоғамда осы бағытта әртүрлі мәселелерді көріп отырмыз. Ол жасырын емес. Қоғамда ұстаз бен шәкірт арасындағы, ата-ана мен ұстаз арасындағы кейбір мәселелердің бар екендігі белгілі. Соған жол бермеу бағытында бұл байқаулар арнайы ұйымдастырылды. Бірақ егер де осы мәселе әрине шешуін табуға жақсы мамандардың мектепке келуіне және осы инклюзивті білімнің дамуына үлес қосуға түрткі болатын болса, бұл мәселені қоғаммен талқылай отырып әрине қарастыруға болады. Ешқандай бұл жерде кедергі жоқ. Инклюзивті білім беру дегеніміз ол тек қана мүмкіншілік шектеулі балаларға қатысты емес, ол барлық балаларға қолайлы жағдай жасау білім беру ұйымдарында. Соған қатысты бізде психологиялық педагогикалық қолдау қызметі бар білім беру ұйымдарында. Сол жаңағы педагогикалық психологиялық қолдау қызметі кезінде тек қана мүмкіншілігі шектеулі балаларға ғана емес, басқа да әлеуметтік проблемалар, психологиялық тұрғыдан проблемалар бар. Барлық балаларды қамтып, кез келген балаға қолайлы жағдай жасай алатындай қызмет ретінде соның жаңағы жұмыс жүйесін соған бағыттап, сол бағытта белсендендіруге қатысты. Не жасауға бол соны белсендендіру механизмдерін қарастыру туралы ұсыныс бар еді менде. Өте жақсы. Жалпы бүгінгі күні бұл мынау әрбір балаға еліміздегі білімнің қолжетімділігін қамтамасыз ету бағытында бізде 4 заңнамаға өзгерістер енгізілді. Ұстаздардың осы инклюзивті бағыттағы жұмыс істейтін мұғалімдердің арнайы айлығы 40%-ға бүгінгі күні өсіріп, қосымша ақы төленіп отыр. Бұл бағытта бұл мәселенің бәрі осымен тоқтайды деген сөз емес. Әрине, біздің әрбір баланың республикамыздағы 3,5 миллион оқушы болса, соның барлығына сапалы білімнің қолжетімділігін қамтамасыз ету бағытында атқарылған іске қарағанда атқарылатын істердің әлі де көп екендігі белгілі. Бұл міндетті түрде жалпы оқу ағарту министрлігі тарапынан біраз сарапшы мамандардың бастары біріктіріліп, бұл бағыттағы әлде де көптеген талқылаулар жүргізіліп жатыр. Сондықтан да болашақта бүгінгі айтып отырған мәселелердің барлығы сол арнайы
сарапшылар бас қосқан үлкен комиссияларда талқыланып, әрине өзінің орын табады ғой деген үміттемін. Жалпы білім беретін мектептерде балабақша болсын, мектеп болсын, педагогтерді жаппай инклюзивті білім беру курстарынан өткізу. Мысалға, бұрынғы жаңартылған білім беру, барлық педагогтер өтті ғой курстарды. Соны қазір жаңа методологиялар пайда болды, жаңа әдістемелер пайда болды. Егер жаппай мемлекет тарапынан міндетті түрде бұндай курстардың барлығы тегін өткізілу қарастырылған. Әрине, бұл оқу ағарту министрлігінің үнемі бақылауында. Биылдың өзінде ең басы заңнама жүйеленгеннен кейін оқу ағарту министрлігінің екі бұйрығы қоса шығып отыр. Бұл бірінші кезекте мектептегі педагогикалық психологиялық қызметті реттеуге байланысты ереженің іске қосылуы. Сонымен қатар әрбір баланың ерекшелігін анықтауды, оны бағалауды ұйымдастыратын ереже де іске енгізіліп отыр. Үлкен жұмыс биылдың өзінде президенттің тапсырмасы шеңберінде қолға алынып жатыр. Болашақта бұл өз кезең-кезеңменен міндет түрде қолға алынып, өзінің шешім табатынына сөзсіз сенім білдіруге болады. Диасты көріп жатырмын, үлкен қызығушылығы бар екендігін. Сондықтан да бұл бағытта да оқып жатқан мектептегі Диастың ары қарай оның даму траекториясына қандай үлес қосуға бағытында да мен жеке мектеппен хабарласып, Диастың жағдайынан арнайы хабардар болуды өзіңізге уәде етемін. Мұндай келді. Осы арада бір ұсынысым бар еді сіздің тіреп қоятын негізге. Біздің осындай ерекше балаларға қосымша үйірмелерге қол жетілімділігі. Мен жаңа басында айтқанмын. Кейбір секциялар тіптен ашық-ашық қабылдамайды екен, өйткені оқыту әдістемелері жоқ. Оқу әдістемелері жоқ, денсаулық жағдайына қарайды. Ақшасына да қабылдамайды екен. Иә, осы жағынан қарастырып, біздің ерекше балаларға осындай қосымша үйірмелерге қабылдап ашық болса екен деген ұсыныс. Енді Ғанибек әрберден соң біздің оқушылар сарайлары да секцияларда бәрі де өздеріңізге қарайды ғой, сол мәселені ортақтасып шешуге болатын шығар. Жалпы республика бойынша бұндай бағытта белгілі жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мүмкін жеткіліксіз де болар кейбір өңірлерде. Сондықтан да бұның барынша қолжетімділігі, барлық балаға қолжетімділігі бағытында біз бұл мәселені де қолға ары қарай алып, сіздің айтып отырған мәселеңізге қатысты міндетті түрде белгілі бір жұмыстарды жүргізуді мен қолға аламын деп айдаламын. Рахмет. Және өзімнің тарапымнан бір сұрақ болса. Жақсы айтасыз. Дәлірек айтсақ, бәріміздің де көңілімізде жаңа тұрған бір сауал болды. Ол инклюзивтік білім беру жүйесіндегі мүмкіндігі шектеулі балалармен айналысатын, соларды оқытатын ұстаздардың айлық мәселесі. Қалай дегенмен де ол ерекше еңбек. Жалпы ұстаздың еңбегі өте ауыр еңбек. Олардың да айлығын көтеру керек. Бірақ мүмкіндігі шектеулі балалармен жұмыс істеп жатқан ұстаздарға ынталандыру жүйесі қалыптаса ма, қалыптаспай ма? Жаңа жоғарыда атап өткендей, осы арнайы қажеттілігі бар балаларды мен жұмыс істейтін мұғалімдердің айлығы 40%-ға қосымша төленетіндігін айтып отырмын. Бұл жұмыс бұдан ары қарай да жалғасатын болады. Жалпы өздеріңіз көріп отырсыздар. Бүгінгі күні ұстаздардың айлығы президенттің тапсырмасына сәйкес жыл сайын 25%-ға көтеріліп отыр. 23 жылы бұл ары қарай жалғасын табатын болады. Жаңа 40% сол 25-тің үстіне қосылады ғой. Ол 25-тің үстіне қосылады деген. Бәрекелді. Бұл жеке арнайы. Сондықтан да бұл мәселені жіті зерттеп отыруымыз керек, ары қарай қолға алынатындығы сөзсіз. Тағы бір осы қаржы мәселесіне, финансы не бар ғой, қаржы мәселесі әр жан басына подушевое финансирование дейді. Шаққанда осында ерекше балаларға деген коэффициентті жеке қарауға бола ма? Оны да ойлану керек. Барлық сарапшылармен ақылдаса отырып, әрине бұл мәселені де қарастыруға болады. Жақсы, рахмет. Құрметті қонақтар, өкінішке орай біздің хабарымыздың уақыты шектеулі. Сондықтан да осы жерден қорытындыласақ деймін. Бәріңізге бүгінгі әңгімеге қатысқандарыңызға көптен көп рахмет. Келесі
хабарларда әлде ғани Бектайұлы сізбен жүздесеміз деп ойлаймыз. Халықтың сұрақтары көп, сондықтан да қашанда біздің жанымызда болсаңыз дейміз. Біздің Қазақстан қоғамының инклюзивті қоғам болуына тілектеспін. Рахмет. Барлық бала бақытты болу үшін, қатар құрбысынан кем қалмай, балшығын өмірдің қызығын көру үшін дүниеге келсе керек. Ал ол үшін біз жас ұрпаққа жайдарман қоғам сыйлауға міндеттіміз. Эфирде жүздескенше.